спорт жаңалықтары. Мәртөк ауданында кикбоксингтен жасөспірімдер арасында 6-шы республикалық турнир өтті. Онда еліміздің әр аймағынан келген 200-ден аса жас спортшы бақ сынады. Шаршалаңда аяқ пен қол соққыларын қатар меңгерген спортшылар өзара кім мықтыны анықтады. 5 күнге созылған ел біріншілігіне қатысушылар 8 өңірден келді. Шараның ұйымдастырушысы жергілікті кәсіпкер Зұлғожа Қожаев жиі өткізіп тұруды жоспарлайды. Жастарды салауатты өмір салтына бағыттау маңызды деп санайды. Бүгінгі таңда Қожаев тәрбиелеті әкемізге арнап ас беріліп, мына балаларға жасөспірімдерге кикбоксинг турнир өткізіп отыр. Енді мына Мартөгіміз өзіміздің туған жеріміз. Туған кіндік тамған жеріміз деп қою керек. Мына жаңа өсіп кеткен қазақ батырлар ұрпақтарымызды келешекте солар өсіп жетуіне біздер белсенді қолдау жасап отырмыз. Жалпы енді бұл мен деген қазаққа мына балаларымызға денсаулық ең бірінші. Ертеңгі күнде елімізді қорғайтын азаматтар. Спорттың дәл осы түрі тегіннен таңдалған жоқ. Мәртөк ауданына кикбоксинг сонау 1993 жылдары келді. Негізін қалаған мәртөктік Әбин Хакимов. Өзі кикбоксингтен спорт шебері. Оқу бітірген соң жергілікті мектепте дене шынықтырудан сабақ берді. Бос уақытында балаларды жаттықтырумен айналысты. Бүгінгі жеткен жетістік үлкен еңбектің арқасында. Әрі қарай үлкен ареналарды бағындырамыз деген ойда. Бокстан 90 жылы балдармен айналыстым, балдар тәрбиеледім. Енді мына кикбоксинг келуі сол кезде енді не болды ғой, сондай бом болды, карате, бокс, кикбокс, таэквондо сол кезде. Өзім жас болғаннан кейін 26 жастағы жігіт болдым. Сосын сол жағы неге өзімді айналыса бастадым кикбокспен. Не керек? Енді ары қарай сосын кикбоксинг кружогын аштым. Мен балдар деген пластилин сияқты, сол кезде келіп көп балдар. Одан бастап балдармен айналысып, ары қарай енді результат бере бастады. Сосын жарыстарға шықтық, облыс деңгейінде, Қазақстан деңгейінде, сосын мировой деңгейінде. Ақтық мәреге барлығы 12 спортшы өтті, ал 9 мамыр күні өткен гала-финалда үздіктердің үздігі анықталды. Ақтық ойынға жеткендердің бірі Шымкенттен келген Айбар Жүсіп. Жас спортшы болашақта үлкен белестерді бағындырсам дейді. Қиынырақ болды Атыраудың баласым. Я жан ағайым алғысым бар. Осы ағайым арқасында жеңіске жетіп отырмын. Кикбоксқа қатысқаныма 3 жыл болды. 2021-де Қазақстан чемпион болдым. Сайт соңында жеңімпаздарға медаль мен бағалы сыйлық табысталды. Жансая Әбдікәрім, Жасан Жалбағов, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.